Айсылу Қалкинова ерекше баланы тәрбиелеп отырғанына, оның 10 жастағы ұлы церебралды сал ауруына шалдыққан. Ол бүгін тең қоғам орталығы ұйымдастырған мерекелік кешке келіп, бір серпіліп қалғанын айтады. Ерекше баланы асырау оңай емес, оны білесіздер. Азынан 7-24 сол баламен отырамыз. Сол балдарды қарап отқаннан кейін аналар енді осындай мерекеге келіп, қазір кәдімгідей өздерін әйел екендерін сезініп, мерекені күшті өткіздіріп отыр. Тұғыры бейік аяулы аналары шарасына 300-ден аса ана шақырылды. Олардың бәрі де мүмкіндік шектеулі балақай өсіріп отырған жандар. Сондықтан ұйымдастырушылар мереке қарсаңында оларға көтеріңкі көңіл күй сыйлауды жөн көрдік дейді. Енді бүгінге тоқталатын болсақ, бүгін шарамыз осы мүгедектігі бар азаматтарға қарап отқан аналардың құрметіне арнайы ұйымдастырып жатырмыз. 400-ге жуық аналарды жинап, бүгін оны алда келе жатқан 8-ші наурыз халықаралық әйелдер аналардың құрметіне ұйымдастырған жайымыз бар. Шымкент қаласының әншілері және де басқа да театрдан келген азаматшалар келіп, бүгін өз өнерлерін көрсетіп, паш етті. Мерекелік кеште қаламыздың белді өнерпаздары әнмен биден шашу шашса, көңілді сайқымазақтар балақайларға шоу қойылым арнады. Сонымен қатар іс-шара барысында әрбір анаға арнап демеушілер тарапынан сыйлықтар табысталды.